кезінде осы Сирия мен Ирактағы қарулы операцияны құптаған Евроодақ елдері енді соның зардабын өздері көріп отыр. Қанға бөккен туған жерлерінен бас сауғалаған босқындар легі азаймай тұр. Алайда Европа халқы мигранттарды елге кіргізгісі жоқ. Венгрияда референдумға қатысқандардың 95% сыртынан келгендерді қабылдауға қарсы дауыс берді. Жоспарға сай Венгрия алдағы 2 жылда 2300 босқынды орналастыруы тиіс. Бұдан бұрын Будапешт мигранттар легін тоқтату үшін шекарада қоршау тұрғызған болатын. Біз Еуроодақтың дегеніне көнбейміз. Сайлаушылардың 92% босқындарды кіргізуге қарсылық білдірді. Мен халықтың таңдауын ескеретін боламын.